Сәлеметсіздер ме, құрметті оқушылар. Бүгінгі біздің өтетін тақырыбымыз алгебралық өрнектер деп аталады. Жалпы алгебралық өрнектер дегеніміз ол өте маңызды тақырып. Осы алгебралық өрнектерді сіздер жақсы түсінгеннен кейін кез келген сіздерге берілген теңдеу болсын, одан кейін бізде алда өтетін әртүрлі тақырыптар бар, соның барлығына бізге алгебралық өрнектер деген тақырып өте қатты қажет болады. Сабағымызға бірден кірсек, тақтағаныңызды аударыңыздар. Мұнда мен қазір мысалдар жазып қойғанмын. Ол мысалдарға әзірге мән бермей қойыңыздар. Мен қазір сіздерге ең бірінші алгебралық өрнек туралы айту керек маңызды ақпараттарды жазып түсіндірем. Сосын барып осы мысалдарды қарастырамыз. Ең бірінші, оқушылар, мынандай нәрсе. Егер сіздерге кез келген бір örnek берілетін болса, сол берілген өрнектің арасында әріп болатын болса, яғни әріп дегеніміз ол белгісіз айнымалы деп аталады, иә? Әріп болатын болса, онда ол өрнек бізде алгебралық өрнек деп аталады. Немесе әріпті өрнек деп те атауға болады. Мысалы, сіздерге мынандай бір өрнек берілсін. 2x қосылған 3. Бұл бізде алгебралық өрнек болады, себебі бұл жерде x деген айнымалы бар. Яғни бізде бұл белгісіз айнымалы. Белгісіз айнымалы. Белгісіз айнымалы. Ол белгісіз айнымалылар сіздерде бірнеше болуы да мүмкін. Бәрібір. Қанша болса да. Жалпы осы алгебралық өрнектерде ең бірінші айтатын нәрсе ол коэффициент деген нәрсе бар. Яғни бізде x дегеніміз ол белгісіз айнымалы деп атадық қой, иә? Ал мына жақта тұрған сандар, оқушылар, мынау сан және мынау сан, ол бізде коэффициент деп аталады. Жасылмен белгілегендеріміз бізде коэффициент. Яғни коэффициент дегеніміз осы берілген өрнектердегі сандарды атаймыз. Мысалы, 2x қосылған 3 деген өрнектің коэффициенттері қандай сандар десе, біз айтамыз 2 және 3 деген сандар. Мысалы, сіздерге мынандай сан берілетін болса, 5y азайтылған 4 дейді. Осы өрнектің белгісіз айнымалысы қандай десе, біз айтамыз y, ал коэффициенттері қандай деп айтатын болса, біз айтамыз оның коэффициенттері 5 және 4 деп айтсақ, онда қателесеміз. Неге? Себебі ол жерде жай ғана 4 тұрған жоқ, ол жерде минус 4 тұр. Яғни біз бүтін сандар деген тақырыпты өттік қой сол кездегі. Яғни 5 деген санды қараңыздаршы, мен алдында ешқандай таңба жоқ, демек ол плюс сан деген сөз. Бұл бізде 5-тің өзі ғана айтылады. Ал мына минус деген таңба, оқушыларға минус деген таңба ол 4-ке қатысты. Әрбір санның таңбасы өзінің алдында тұрады деп біз алдында айтқанбыз. Демек, мына жерде минус 4 деген сан тұр. Бізде онда коэффициентті жазған кезде де минус 4 деп алуымыз қажет. Егер сіздерге айтса, мысалы, 5y азайтылған 4 деген осы өрнектің коэффициенттерін тап десе, сіздер осылай табастыр, яғни 5 және минус 4 деп. Бұл бізде жалпы коэффициенттерді анықтау осылай болады. Енді коэффициенттерді не екенін біліп алғаннан кейін, біз енді жалпы қазір алгебралық өрнекте ұқсас мүшелер деген нәрсе бар. Сол ұқсас мүшелер деген нәрсемен танысайық. Ұқсас мүше дегеніміз, мысалы, мынандай нәрсе. Қараңыздар, сіздерге егер мынандай бір өрнек берілсе, минус 2x қосылған 3y азайтылған 5 қосылған 4y азайтылған 8x азайтылған 17. Осындай өрнек берілсе, осы жерде ұқсас мүшелерді табыңыз дейді. Яғни, оқушылар, ұқсас мүше дегеніміз, сіздер ұқсас мүшелерді іздеген кезде алдында тұрған коэффициенттерге мүлдем мән бермейсіздер, яғни сандарға қарамайсыздар. Сіздер тек қана әріптерге қарайсыздар. Әріптер бір-біріне 100% ұқсайтын болса, онда олар ұқсас мүшелер деп аталады. Мысалы, мына жерде минус 2x деген жерде бізде x деген әріп бар.
Осы x деген әріпке ұқсайтын әріп ол мына жерде тағы да бір x тұр. Егер оқушылар сіздерде тағы да мынандай бір өрнек болатын болса, қасына қараңыздар, мына жерде 9 x квадрат деп алайық, мына жердегі x квадрат деген өрнек пен мына x деген өрнек бір-біріне ұқсамайды. Олар ұқсас мүшелер бола алмайды. Неге? Өйткені анада квадрат деген нәрсе бар, мынада квадрат деген нәрсе жоқ. Яғни олардың әріптері айтып тұрмын, 100% ұқсау керек бір-біріне. Сонда мына квадрат деген сияқты, яғни кішкене тура сол сияқты x, бірақ оның квадраты немесе басқа бір дәрежесі болса, онда олар ұқсас мүше бола алмайды. Яғни мына екеуінде де x бар, демек осы екі мүше бір-біріне ұқсайды. Біз оларды бір-бірінің қасына жазып қояйық. Яғни бізде минустан 2x деген сан. Және мынау қандай сан десе, біз айтамыз, бұны минусмен бірге аламыз. Мына минустан 8x. Минус 8x. Мына екеуі бір-бірінің қасына жазылады. Одан кейін плюс 3y бар мына жерде мына бізде. Плюс 3y. Және плюс 4y бар. Плюс 4y. Және де мына жерде әрібі жоқ сандар, олар бізде айтпақшы әрбі жоқ сандар бос мүше деп аталады оқушылар. Мысалы бағана мына жердегі өрнекте бізде минус 4 деген сан тұрды ғой. Осы минус 4 деген сан бос мүше деп оқылады. Яғни оның қасында ешқандай әрбі жоқ деген сөз. Әрбі жоқ сандарды сіздер бөлек біріктіресіздер. Яғни мына жерде минус 17 мен минус 15 олар да бізде бір-біріне ұқсайды. Олар да ұқсас мүше бола алады. Демек біз жазамыз минустан 17, бір-бірінің қасына жазып аламыз. Сосын барып оларды біріктіреміз. Енді қараңыздар, біріктірген кезде қалай біріктіреміз бұларды. Мына жерде минустан 2x, сосын минустан 8x. Екеуін біріктіретін болсақ бізде минус 10x деген нәрсе шығады. Яғни ұқсас мүшелерді енді біз біріктіру, яғни бір-біріне қосу деген сөз. Біз не істейміз? Ұқсас мүшелерді біріктірген кезде олардың алдында тұрған коэффициенттерін біріктіреміз, болды. Қасына сол мүшенің өзін жазып қоямыз. Яғни ол не деген сөз? Мына жерде бізде x деген өрнектен минус 2 бар. Мына жердегі x деген өрнектен минус 8 бар. Жалпы x деген саннан неше бар десе, біз айтамыз минус 10, яғни x деп айтамыз. Минус 10x. Сонда мына екеуін біріктіретін болсақ, бізде минустан 10x болады екен. Енді қараңыздар, плюс 3y плюс 4y екеуін біріктіретін болсақ, бізде 7y болады. 7y. Яғни ұқсас мүшелерді біріктірген кезде олардың коэффициенттерін жай ғана есептей салсақ болды. Минус 17 минус 5 екеуі бізде минус 22-ге тең болады екен. Болды, ары қарай қараңыздар, енді осы жерде ұқсайтын мүшелер ештеңе жоқ, дұрыс па? Ары қарай ештеңе қоса алмаймыз ғой. Сонда біз осы өрнекті осы жерден қалдырып қояды екенбіз. Енді ары қарай мысалы осы өрнектің коэффициенттерін тап десе, коэффициенттері қандай сан болады десе, біз айтамыз, бұл өрнектің коэффициенттері минус 10 деген сан және плюс 7 деген сан. Енді плюсы жазылмайды, жай ғана 7 деп қоямыз. 7 деген сан және минустан 22 деген сандар. Коэффициенттерінің қосындысын табыңыз деп кейде сұрақ келеді. Коэффициенттерінің қосындысы десе, осы сандардың барлығын бір-біріне қосып жібере саласыздар. Яғни минустан 10 плюс 7 және минустан 22 болды. Осыларды есептей саламыз. Коэффициенттерінің қосындысы деген кезде оқушылар былай жасасаңыздар да болады. Мына жерде тұрған бізде мынау x деген әріп тұр ғой, мына жерде және y деген әріп тұр. Осыларды өшіріп тастайсыздар. Сол кезде бізде бір сандар қалды, иә? Осы сандарды бір-бірімен қосып азайтып есептей салатын болсаңыздар, онда коэффициенттерінің қосындысы шығады. Так, енді біз ұқсас мүшені екенін білдік, оларды қалай біріктіру керек екенін түсіндік. Енді біз мынандай нәрсе жасаймыз. Жақшаны ашу. Мына жерге жазып қояйық. Жақша ашу. Жақша ашу. Жақша ашу дегеніміз ол мынандай нәрсе оқушылар. Мысалы, сіздерге кез келген бір өрнек берілетін болса, мынандай дейік, 2x азайтылған и жақшаның ішінде бір сан бар. Жақшаның ішінде мысалы бізде минус 5y қосылған 3 дейді.
Osunda bir örnek verilgen. Minus 5 y emes, bunu da x deyip yazılıqşı. X bolsun. Osını endi aşu kerek. Bunu aşatın bolsaq, biz kalay aşamız. Yani bizge aytadı, jakşanı aşıngız deydi. Yani mına jakşanı alıp tastau kerek. Jakşanı alıp tastau kerek. Jakşanı jay gana alıp tastauğa bolmaydı okşular. Jakşanı alıp tastaytın kezde sizler jakşanın aldında, mına jerde jakşanın aldında kanday tamba tur, soğan karau kerek sizler. Öte mağınızda köp okuşu osı jerden katelesedi. Siz katelespe üçün osı jerge muqiyat karayınız. Alдында минусты көрүп турсуз го. Мында ал минусты биз казырна жакшанын ичинде турган ар бир коэффициентке көбөйтүп чыгабыз. Ар бир коэффициентке. Яны калайдан көбөйтөбүз. Минус деген санды 5тин коэффициентине 5 деген сан турго минус 5 деген сан осыган көбөйтөбүз. Биринчи 2x'ни жазылат. Сосын барып караңыздар. Минусты минус 5ке көбөйтсек, яны минус пен минусты көбөйтсек бизге плюс деген нерсе чыгат, дурсубу? Plus 5x. Енді осы минусты алып, мен мына жақтағы плюс 3-ке көбейтетін болсам, яғни минусты плюсқа көбейтетін болсам, біз алдында оны үйренгенбіз, көбейткен кезде плюс пен минусты қалай көбейту керек екенін. Минусты плюс 3-ке көбейтетін болсақ, бізде шығады минус 3. Сонда, мына жерде 2x пен 5x екеуін біріктіретін болсақ, бізде қанша шығады? Екеуін қосып жібереміз. Одан бізде 7x шығады, және минустан 3. Неге оларды қосып жүрдік? Өйткені оларды қосуға болады, олар ұқсас мүшелер. Енді оқушылар ары қарай, мысалы мынандай бір өрнек берілсін сіздерге. Жақша, жақшаның алдында минусы бар. Бізге айтады, 3 азайтылған 2y, жақша жабылған қосу. Келесі жақшаның ішінде бізде айтады 2 азайтылған 5y. X дейді. Осы жақшаны ашып, ықшамдау керек. Яғни өрнекті ықшамдаңыз деген сұрақ келеді бұндай жағдайда. Енді біз не істейміз? Қазір мына жақшаларды алып тастау керекпіз. Мына жақшаның алдына қараймыз, бұл жақшаның алдына минус деген таңба тұр. Демек, мынаның ішінде тұрған сандардың таңбасы бізде өзгереді. Яғни минусты, біз нерде тұрған 3-тің таңбасы қандай? Алдында плюс қой негізі, дұрыс па? Жақшаның ішінде 3-тің алдында плюс деген таңба бар. Минусты плюс 3-ке көбейтетін болсақ, бізде минус 3 шығады. Одан кейін минусты мына жерде тұрған минус 2-ге көбейтетін болсақ, яғни мына минус пен мына минус бізге плюсты береді. Плюс 2y. Енді жақшаның алдында мына жерде бізде плюс деген таңба тұр. Осы плюсты мына жаққа көбейтеміз, бізде плюс 2. Одан кейін минустан 5x. Яғни оқушылар былай жазсаңыздар болады. Егер жақшаның алдында минусты көрдіңіздер ма, бұл жақшаның ішінде тұрған өрнекті қарама қарсы таңбамен көшіріп жазасыздар. Ал жақшаның алдында плюсты көрдіңіздер ма, онда өзінің таңбасымен қалдырасыздар. Міне осылай жазамыз, одан кейін бізде бұл жерде ұқсас мүшелер ол жай ғана минус 3 пен плюс 2 ғана бір-біріне ұқсайды. Сонда екеуін біріктіретін болсақ, яғни минус 3 плюс 2 ол нешеге тең болады? Бізде минус 1-ге тең болады. Минус 1 плюс 2y және минустан 5x. Болды оқушылар, осылай қалады. Енді келесі нәрсе, жалпы айту керек нәрсе, мен сіздерге алдыңғы сабақта айтқым келген, бірақ ол нәрсені енді айтуды жөн көрдім, себебі ол нәрсемен басында миларыңызды қатты ашқым келген жоқ. Яғни модуль деген ұғым мен, модуль деген ұғым, оқушылар, модуль дегеніміз ол мынандай нәрсе. Мынандай жақша, мынандай тік жақша, екі жақтан да. И осы жақшаның ішінде бір сан тұрады. Мысалы, бұл жақшаның ішінде бізде 5 деген сан тұрсын. Яғни бұл модульдің ішінен сіздер ол 5-ті шығаратын болсаңыздар, яғни жақшаны алып тастап жазатын болсаңыздар мына жерге, онда кәдімгі 5 деген санды жаза беруге болады. Бірақ оны не үшін қоямыз, е? Не үшін қоямыз? Қараңыздар. Модульдің ішінде егер бізде минустан 5 деген сан тұрса, онда біз оны жақшаның сыртына жазған кезде плюс 5 деп жазамыз. Яғни осындай модульдің ішінде бір сан тұрса, ол жақшаның сыртына шыққан кезде міндетті түрде плюс деген таңбамен шығады әрқашан. Модуль дегеніміз, оқушылар, ол арақашықтық деген сөз. Яғни кез келген өлшемнің бізде арақашықтығы. Мысалы, біз алдында координаталық сәуледе бүтін сандарды белгілегенбіз. Дәл ортада бізде 0 деген сан бар, оң жаққа қарай 1, 2, 3 деген сияқты сандар бар. 1, 2, және 3. Сол жаққа қарай қандай сан бар десем, сіздер айтасыздар минус сандар, яғни
Minus 1, minus 2, jene minus 3. Şimdi karanızlar arkadaşlar, osu jerde 0'dan bastap, 0'dan bastap, men ne istemin, 10'a qaray jiremin. Misalı, 10'a qaray 3 birlik jiretin bolsam, 1, 2, 3 birlik jiretin bolsam, men neşe jetem? 3 degen sanga jetem. Yani, karanızlar, 3 degen sanga jetu üçin men 3 birlik jirem. Al, minus 3 degen sanga jetu üçin men neşe birlik jirem oqşılar? Oğan da 3 birlik jirem, 1, 2, 3. Yani, nanday nersi sekti, neşe qadam jasaymın? Nemese, neşe metrde ornalaskan degen sekti, sıraq koyuğa bulat modülge balansıda. Misal, 0 degen sanda tırmın. Oğun jahtta, na jahtta bizde, na jahtta misal, sizlerde minus 3 degen sanda tır. Sol minus 3'ke jetuleriniz için sizler neşe qadam jasau kerek sizler? 3 qadam jasau kerek. Ya, sonda minus 3'ke jetemiz. Yani kez gelgen minus sandı modulden şıxaratın bolsanızlar, odan erakışan plus'tan şıxar. Yani modulden içinde, misal, minus'tan 8 degen sandı tıratın bolsa, onda o bizde plus 8 deyip jasılat. Boldı. Osın arsak anı, yani modulden içinde plus san tursa da, minus san tursa da boldı. Ol sırtka çıkan kezde, her kaşan plus san bolıp şıga beredi. Osunday. Endi oqışlar qarazdır. Mana jaqta jazılğan misallar boyunca hazır esepterdi şığarıq. Tömende berilgen örnekterdi ıqşamda koeffitsentlerin jaz deydi. Endi bularda ıqşamda uşun biz ıqsas mışelerde biriktirip alamız kerek. Bu jerde bizde minus 4a men mana jerde turgan plus 3a degen bir-birine ıqsaydı. Ol ekeu men biriktiremin. Yani 4a plus 3a. Ekeu birge jazıp alam. Одан кейін келесі ұқсайтын нәрсе ол бізде минус 2b, я алдында таңбасымен бірге, соны ұмытып кетпейміз. Сосын минус 3b. Сонда жазамын минустан 2b, минус 3b. Одан кейін тағы да не қалып кетті? Бізде плюс 7 деген сан қалып кетті. Плюс 7-нің өзін жазып қоямыз. Тең. Енді қараңыздар, 4a мен 3a-ны қосып жіберетін болсаңыздар, сіздерде 7a шығады. Одан кейін минус қараңыздар. Минус 2, минус 3. Екеуін біріктірсеңіздер, минустан 5 шығады. Минустан 5, b. Одан кейін плюс 7. Осындай өрнек шықты. Келесі өрнекті шығымда бір. Қараңыздар, 6x, минустан 5, y дегенің өзін бірінші жазып аласыздар. Өйткені жақша тұр, жақшаны ашып алу керек. Минус деген таңбамен жақшаны ашқан кезде, мынаның ішінде тұрған өрнектердің таңбалары өзгереді. Яғни сіздер, классистер, осының ішіне ғана қарайсыздар. Осының ішінде, жақшаның ішінде 8-дің алдында қандай таңба бар? Алдында плюс деген таңба бар. Демек, ол бізде былайынан минустан 8x болып жазылу керек. А 5-дің алдында минус тұр ма? Демек, ол плюс болып керек. Плюс 5 болып керек. Осылай. Енді осы жерден ұқсас мүшелерді біріктіресіздер. Ұқсастар ол 6x пен 8x. Екеуін бір-бірінің қасына жазып алайық. 6x және жай ғана 8 емес. Минустан 8x, одан кейін минустан 5y плюс 5 дейміз. Так, сонда бізде тең болады. 6x-тан 8x-ті азайтамыз, яғни 6-дан 8 азайтамыз. Коэффициенттерін бір-біріне азайтып қосамыз. 6-дан 8 азайтсақ бізде минустан 2 шығады, қасына x деп қоямыз. Сосын минустан 5y қосылған 5. Ал біздің жауабымыз солай болады. Келесі, мына жақта екі жақша бар, екеуін де ашу керек. Бірінші, мына жақшаны қарайтын болсаңыздар, бұл жақшаның алдында плюс деген таңба. Егер ештен жазылмаса, онда ол плюс деген сөз. Сонда біз не істейміз бұны? Жай ғана 6x минустан 9 деп өзін жазып қоямыз. Ал келесінде минус таңбамен ашу керек. Минус 7x және плюс 3 болады. Yani минусынан 7-ге өтеміз, сосын минус 3-ке көбейтеміз. Так, сонда, енді ұқсастарын біріктірейік, қараңыздар. 6x және минустан 7x. Мен осы екеуін қараңыздаршы, қыз. Бір-бірінің қасына көшіріп жазбай-ақ біріктірейінші екеуін. 6x, сосын минустан 7x. Екеу қаншаға тең болады? Минустан x-ға тең болады екен. Одан кейін, минус 9, плюс 3. Екеу бізге минус 6-ны береді. Сонда жауабымыз минус x, минус 6-ға тең болды. Келесі есеп. 12c азайтылған 1 дегенді өзім жазып қоямын. 12c азайтылған 1.
Одан кейін плюс, егер плюс пен жақшаны ашатын болсақ, жақшаның ішінде тұрған өрнек осылай өзі көшіріп жазыла береді. Енді осы жерде ұқсастарын біріктірейік. Бұл жерде 12с мен 3с деген ұқсайды, екеуін бір-біріне қосу керек. 3-тің алдында да плюс, өйткені екеуін қосатын болсақ, бізде 15 шығады. 15с. Одан кейін минус 1, минус 8 ол минус 9-ға тең болады. Келесі. 2x минус y дегеннің өзін жазып аламыз. 2x минустан y. Енді мына жерді қараңыздар, достар. Сіздерге мына жер сәл таныс емес нәрсе тұр, бірақ ол қатты қиын емес. Не істейсіздер? Мына жерде минус 3 деген санға қарайсыздар. Осы минус 3 деген санды жақшаның ішіндегі сандарға көбейтіп шығасыздар әрқайсына, жеке-жеке. Сонда минус 3-ті плюс 3x-ға көбейтетін болсақ, ол бізге минустан 9x-ті береді. Минус 3-ті плюс 4y-ге көбейтетін болсақ, ол минус 4y-ті береді. А, минус 4 емес, минустан 12, 4-ке 3-ті көбейтсек. 4-ке 3-ті көбейтсек 12. Одан минус 3-ті минус 2-ге көбейтсек, бізде ол плюс 6-ны береді. Енді оларды біріктіреміз ұқсастарды. Бұл жерде ұқсас мүшелер ол 2x пен 9x, екеуін бірден есептейік. 2x минус 9x болса, онда біз жазамыз минустан 7x деп. Минус y минус 12y, екеуі минустан 13y-ге тең болады. Одан кейін тағы да не бар бізде бұл жерде? Плюс 6 қалды. Плюс 6 болды. Осылай қалады. Келесі есепте жақшаны ашу керек. Бұл жақшаны ашқан кезде біз не істейміз? Қараңыздар, бұл есеп бізде мына жақтағы екінші есепке ұқсайды екен. Демек біз бұның бірден жауабын жазыламыз. Ана жерге қарап көшіріп жазып қойсақ, есепті екі рет жазып жіберген екен мені. Плюс 5. Келесі, соңғы есепте бірінші мына жақшаны ашамыз. Бұл жақшаның алдында ең бірінші плюс бар. Сонда 7 азайтылған 5y дегеннің өзі жазыла береді жай ғана. Одан кейін минус дейміз. Келесі жақшаның ішінде минус 3 деп тұр. Қараңыздар, мынау минус пен мынау минус екеуі плюсті береді да, 3-тің өзі жазылады. Одан кейін бұл минус мынау минус пен деп, ол тағы да плюс болады. 8 y. Енді ұқсас мүшелерді біріктіретін болсақ, минус 5 плюс 8 нешеге тең болады? Минус 5 плюс 8 бізде тең болады 3-ке, плюс 3-ке. 3y болады. Одан кейін 7 қосылған 3, ол бізде 10-ға тең болады. Осындай. Енді қараңыздар, жалпы бір күрделі бір есепті қарастырайық. Көп оқушылар сондай есептерден қателеседі. Ол тестте келген кезде де негізі өте оңай, балл алуға өте үлкен мүмкіндік, бірақ көп оқушылар одан қателеседі. Қателеспес үшін мен қазірге бірнеше мысалды көрсетейін соған байланысты. Яғни мынандай есептер оқушылар. Осындай есептерге келген кезде көп оқушылар шынымен де қателесіп қалады. Жақшаны дұрыс ашпайды, асығы басады, біріктіретін сандарды дұрыс біріктірмей қалады. Қараңыздар, ең бірінші не істеу керек? Мынау 8 деген санды жақшаның ішінде тұрған әрбір санға көбейтіп шығу керек. Әрқайсысына. Көбейтіп шығайық. 8-ді алайық та біз 3-ке көбейтейік. 8-ді 3-ке көбейтетін болсақ, бізде шығады 24. Так. 24a. Азайтылған 2-ге көбейтетін болсақ, 8-ді 16. Қасына b. 1-ге көбейтетін болсақ, жай ғана 8-дің өзі қалады. Енді мына жақта минус 4-ті көбейтеміз, қараңыздар. Минус 16a. Плюс. Неге плюс? Өйткені минус 4 пен минус 3 екеуі плюсті береді. Сосын минус 12 болады да, қасына b жазылады. Сосын минус дейміз да, 2-ні 4-ке көбейтеміз, ол 8. Қасына a деп қоямыз. Одан кейін минус 2 мен минус 2 бізге плюс 4 b-ны береді. Одан кейін бізде плюс 6 болады. Осылай жазып аласыздар. Жазып алғаннан кейін ұқсас мүшелерді біріктіресіздер. 24a, минус 16a, және минус 8a. Енді осылар біріктірейік, қараңыздар. 24-тен 16-ны азайтып көрген. 24, сосын минус 16 тұр. Екеуін бір-біріне азайтып көрген.
24'te 16'ın azaytsam, mende 8 şıradı. Yani 8 A kaladı. 8 A'dan, mına 8 A'n azaytatın olsam, sonunda 0 bu kutadı. Yani mınaların barlığı bizge 0'dı berdi. Mınalar bizde 0'dı berdi. Bolu onu jazbay koyuğa boladı. Şimdi B'lar da esepteyimiz. B'lar da karanızır. Minus'tan 16, plus 12. Ekeu neşini beredi? Minus 16, B. Sosun plus 12, B. Sizler, bu yerde, ne istiyorsunuz? Minus 16, jene plus 12 deyip tır oy. O sekeuinde esepteyisizler, sizler nana. Minus 16 men plus 12 kançığa teğen boladı. Ol bizde minus'tan 4'ke teğen boladı. Hasna B'nin özü yazıladı. Yeni karazal minus 4 var. Najakta bizde plus 4 var. 2 1-1 men kısıqaradı. Sütede tağıdı 0 bop boladı. Sonda bizde jayganın nanın cevabı kançığa teğen boladı ekken 6'a teğen boladı ekken. Eğer örnekte ışınbaytın bolsaq. Kelesi örnekte ışınbaytın kerek. Bül örnekte ışınbaytın bolsaq bizde bolay boladı. 7'ni 9'a köbetemiz, bizde 63, asına y, kosulgan 56, asına x yazamız, minus 21. Yani 3'te arğaysına köbet çıkamız. Plus deyimizde, yani 4'te arğaysına köbet çıkamız. 4'te 14'ke köbetemiz, 56, asına x yazamız, minus 4'te 15'ke köbetemiz, 60, asına y yazamız, 3'te ana jakşan işine köbetemiz, minus 3'te. O minus'tan 3 y, plus 24 болады. Енді ұқсастарды біріктіреміз бұл жерде. Бұл жерде бізде ұқсастар ол 63, минус 60 және минус 3. Осы үшеуін біріктіретін болсаңыздар, сіздерде 0 шығады. Өйткені мыналар 63-тен 60-ты азайтамыз ол жай ғана 3 болады да, сосын 3-тен 3-ті азайтсаңыздар 0 болады. X-тарды қараңыздар. Егер X-тарды есептейтін болсаңыздар, мына жерде сіздерде 56X. Мында да 56x. Екеуінің де алдында плюс. Олар бір-бірімен қысқармайды, олар қосылады да 112x болады. Және мына жерде минус 21 бар и плюс 24 бар. Екеуі плюс 3-ті береді. Сонда 112x қосылған 3 болады екен. Тура осылай мына келесі есепті шығаруға болады. Яғни жақшаны дұрыстап көбейту ашу керек. Ең басты нәрсе 24b азайтылған 20 A azaytılgan 8 qosulgan 8 A azaytılgan 24 B qosulgan neşe bolat 56 yani 56 degenimiz mana köbeytdim. Endi qarangizlar 3-ni mundan köbeytem. Plus 12 A 3-ni minus 2 B köbeytem. Minusdan 6 B 3'te 16'a köbetem, minus 48, jene plus bizde 6b degen kalıp kette, osını jasıp ayısla. Endi karanızlar, no minus 6b men, no plus 6b ekeu joyladı birden, ekeu 0'de berip ketedi ütkene. Mına jerdegi 24b men, mına jerdegi minus 24b ekeu de joyladı, onlar da 0'de beredi. Boldı, kalğandarı azirge joyalmaydı. Minus 20 bar. Одан қараңыздар, плюс 8 а бар және плюс 12 а бар. Осыларды біріктірсеңіздер, олар да бір-бірімен барлығы 0-ды беріп кетеді екен. Неге? Өйткені 8 бен 12-ні қоссаңыздар 20, ал мына жақта бізде минус 20 бар. Барлығы жойылады. Енді бізде қалған сандар ол минус 8, плюс 56 және минустан 48 деген сандар. Осыларды біріктіретін болсақ, минус 8 бен минус 48 ол минус 56-ны береді. Мына жерде плюс 56 бар. Сонда барлық сандар жылып кетеді екен. Жалпы жауабымыз 0-ға тең болады. Келесі, мына жақшаны байынан әрқайсына көбейтіп ашып шығу керек. 9-ды аға көбейтеміз ол 9а. Минустан 18 б минус 27. Азайтылған дейміз 22 а плюс 11 б. Одан кейін плюс 33, плюс 5а, плюс 7б, минустан 6, және плюс 8а. Енді мен ашылар қазір осы жерде ұқсастарын біріктірем. Яғни мына жерде қанша бар менде? 9а бар, минустан 22а бар, плюс 5а бар, және
Plus 8'e var. Osalarda biriktirin gerek. Yani birge çarpın için ben işte 9'a. Odan gen minustan 22A. Odan gen plus 5A. Plus 8A. Buldu. Şimdi arkadaşlar bunları da kalay biriktiremiz. Bunları da biriktirmek için biz A'da gen artıları uşurup tastıp jayğana sandarını kosu olup sosun barıp A'nı kayıtıp jaspasak boladı. Yani alar da bayağı uşurup duramız. Şimdi o sandarda kosu azaytıp esepteyimiz bir-birimen. Bu istek 9'dan 22'ni azayt bastık. Bizde minus'dan 13 çıkadı. Minus 13 plus 5. Ol minus 8 geten boladı. Minus 8 plus 8. Ol 0 de beredi. Demek bunların barlığı bir-birimen joyulatın sandar ekene. 0 de beredin sandar. Demek mınanı, mınanı barlığın bayısız tastağı boladı. Boldu. Olar 0 de beredi. Bunlar da görek. Minus'dan 18 b. Plus 11b, ondan kiyin plus 7b. Bunlar da joyuladı. Neyse joyulu katta mindet emes, keyde sizler de joyulmay kaluu mümkün. Ya misal mına esepteydi, onda kaldırıp koyasızlar. Joyulmay solay tura beredi. Bunların barlığı joyulat bizde bunlarda. Tak, ondan kiyin ertterde esepteymiz. Ertter boyunca bizde minustan 27, plus 33 yani minus 6. Bunlar da bir-birimen joyulat. Ötken minus 27 men minus 6 olup, minus 33'ti beret. Yaqta bizde plus 33 bar. Sonda bunun da jawabı 0'a ten boladı eken. Jalpy osunday okuşlar. Jakşanı aşudan katilespeñizder. Osumen biziñ sabağımız ayaqtaldı. Sağ salamatta boluñızdar.